Елімізде энергетикалық сусындардың саудасы жүріп тұр. Әсіресе аптабыстықта газдалған салқын суларға сұраныс екесеге артады. Жаспе жасамыз шаршағанымды басамын, жұмыс өнімділігінді арттырамын деп, өне бойын олайтын өнімге әуестеніп барады. Шынында сергіткіш сусыннан денсаулығыңызға төнетін қауіп көп. Тілшіміз айтып берсін. Күніне энергетиктің 3-4 танасын ішкен адамның жүрегі жарылып кетуі мүмкін. Дәрігерлер қорқынышты жаңалық ашты. Жастардың көбі энергетикалық сусынға тәуелді болып алған. Кесірінен ашушаң, агрессивті, күйзеліске тез түскіш. Баяғыда кәрілер ғана шалдығатын жүрек аурулары мен қант диабеті жастар арасында белең алды. Тіпті жаңа туған нәрестелер де осындай аурулармен дүниеге келуде. Себеп, анасы балаға жүкті кезінде газдалған суларды көп тұтынған. Сондықтан мамандар газды судың зиянын жіпке тізіп айтып, тәтті сусындарды тұтынбаңыздар деп кеңес беруде. 6-9 жас аралығында балалар 3-тен 1 бөлігі күнделікті энергетикалық және газдалған сусын қолданады екен. Ал ересектерге келетін болсақ, 100% деп алатын болсақ, 14-6% күнделікті газдалған сусын мен энергетикалық сусындарды қолданады екен. Жазда шөлді басу ретінде энергетикалық және газды сусындарды қолдану 2-3 есеге артады. Оның әсерінен энергетикалық сусындар тікелей жүректің соғуын жиілетеді. Жүректің соғуы жиілегеннен кейін медицина тұрғыда жалпы ағзаға әсер еткеннен кейін артериялық қан қысым төмендейді. Сөйтіп науқастар есінен танып, коллапс болып, біздің қабылдау бөлімшесіне келіп түсіп атады. Алғашқы көмек көрсетіліп, электрокардиограмма жасалып, энергетикалық сусындардан жүректің соғуы бұзылатындығы анықталып, науқастарға тексеріліп, алғашқы көмек көрсетіп, ұсыныс жасап, бұл да суды ішуге болмайтынын айтып ескерілеміз. Жарнамасы жер жаратын сусындар әсіресе жастар арасында танымал. Қазірде мектеп оқушылары мен студенттер күні бойы сергек жүру үшін аталмыш сусынды тұтынуды әдетке айналдырған. Алайда оның деннің саулығына да келтірер зияны аз емес. Жалпы балаларға, мүгедектерге, жүкті әйелдерге мынау газдалған сусындардың 90% қанттан құралған ғой. Оларды ішуге болмайды. Яғни бұл қантты көп мөлшерде ішкеннен кейін организмде белгілі бір ферменттердің бөлінуі шектеліп, ағзада қант диабетіне алып келетін, шаршаулық, асқазанның бүрін кетіретін сондай зиянды заттары бар, сондай ауруға дейін алып келеді. Жүкті әйелдерге мүлдем ішуге болмайды. Ол кісілердің өздерінде токсикозбен жүргендіктен газды сусындар асқазанның жаңа біріне әсер етіп, гастритке алып келіп, одан сайын жүрегі айнып, қысуына шалдықтырады. Энергетикалық сусындарды пайдалану артериялық гипертензияға, бас сақинасына және асқазан ішек жолдарының бұзылуына әкелуі мүмкін. Ал өндірушілер жарнама арқылы бұл ғажайып сусындар күшіңізді тасытып, зейініңізді арттырып, күні бойы сергек жүруіңізге себеп болады дейді. Десек те сәнге айналған бұл тағам түрін сатып аларда да мұқият болған жөн. Енді біз сауда орнына барған кезде оның ішіндегі сапасын біле алмағанымызбен жаңағы ыдыстың сыртында жапсырылған этикеткаға қарап, таңбалауынан біраз ақпарат алуымызға болады. Ол жерде қандай ақпарат көрсетілуге тиісті? Ең алдымен өнімнің атауы, дайындалып шығарылған мерзімі, жарамдылық мерзімі, дайындаушының атауы, орналасқан жері. Егер бұл шетел өнімі болатын болса, импорттаушының атауы мен орналасқан жері, байланыс телефондары көрсетілу керек. Бұдан кейін бізде жаңағы ауыз су әртүрлі бөлінеді ғой, ыдысқа құйылған. Табиғи ауыз су, минералды ауыз су, газдалған, газдалмаған, балалар тағамына арналған ауыз су деп. Егер бұл минералды ауыз су болатын болса, ол жерде міндет түрде көрсетілу керек. Минералды асханалық ауыз су ма, болмаса минералды емдік ауыз су ма екендігі. Оның құрамындағы минералдың мөлшері, әрбір минералданған болатын болса, әрбір элементтің қаншалық сандық мөлшері, содан кейін
газдалған, газдалмаған ба көрсетілуге тиісті. Сосын осы судың алынған кен орны, ол жердегі учаскенің номері, скважина су болатын болса скважинаның номері, бұлақ су болатын болса бұлақтың атауы, орналасқан жері. Содан кейін бұл балалар тағамына арналған су болатын болса, міндет түрде балалар тағамы үшін деп сыртында жазылу керек осы таңбалануда. Сондықтан сатып алатын кезде осы таңбалануға мұқият назар аудару қажет. Гүлназ Асан, Жансейх Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.